Алматыда жоғары технологиялар жаңа зауыт іске қосылды. Бетон өнімдері Германиядан әкелінген құрал жабдықта өндіріледі. Кәсіпорында барлығы автоматтандырылған, техника бір жерден басқарылады. Мамандардың сөзінше құрылыс материалын дайындауға бар болғаны 3 минут жұмсалады. Зауытта 30-ға жуық жұмысшы қызмет етеді. Оларда Германиядан келген білікті мамандар келіп 2 ай оқытқан екен. Это сердце. Бетон арнайы тасымалдау құрылғысымен қорапқа құйылады. Мына жерде пішін алып, кейін арнайы қоймаға кептірілуге жібереді. Ол жерде 12 сағат сақталады. Қоймада 5000 дана кеспе тас сақтауға болады. Жалпы жобаға 2,5 миллиард теңге қаржы құйылып, қосымша 30 жұмыс орны құрылған. Өнімдер жол құрылысы, қала көшелерін және ауланы абаттандыруға пайдаланылады. Зауыттың қуаттылығы 8 сағатта 2000 шаршы метр кеспе тас, 4000 шаршы метр бордюр шығарады. Завод последнего поколения. Бұл республика бойынша түстерді араластыру техника жасайтын жалғыз зауыт деп айталамын. Өнімдерді тек Алматыдаған емес, өзге өңірлерге де тасымалдауды көздеп отырмыз. Зауытта шығарған материалдарға кемінде 5 жыл кепілдік береміз.